Елбасының қатысуымен өткен мерекелік осы жиында алматылық белсенділер республика сарайында тамашалады. Қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері, қала әкімдігі, қызметкерлері мен әлеуметтік сала мамандарының барлығы президенттің осы үндеуінен үлкен әсер алғандарын айтады. Ел дамуына өзінше үлес қосып жүрген жандар, тағаны берік, тұғырлы мемлекетіміз ширек ғасырда толайым табыстарға жетті дейді. Сондай-ақ олар елбасының қазіргі сарабдал саясаты тәуелсіз елдің тез түлеуіне тіреу болды дегенді айтты. Алматы қаласының өзінде қазақ тілінде, ұлт тілінде сабақ беретін мектепке зәру болған жалғыз ғана мектеп болса, осы араға уақыт салған кезде бір ғана Алматы қаласының өзінде қаншама қазақ мектептер ашылды, қаншама қазақ тілінде тәрбиелейтін балабақшалар ашылды, қаншама ғимараттар салынды, әлеуметтік нысандағы спорттық, мәдени рухани бағытымызға жұмыс жасайтын қаншама көптеген тірліктер атқарылды. Осының барлығы өзіміздің қолымыздың, өзіміздің аузымызға жеткендігі. Қазақстан республикасында тарихи сананы қалыптастыру жөніндегі тұжырымдаманы қабылдадық. Соның арқасында көптеген шаралар іске асты. Кешегі мәдени мұра бағдарламасы, яғни тарих толқынындағы халық тарихы, осындай үлкен-үлкен жобалар мына халықтың тек қана тарихи санасын өзгертіп қана қоймай, жалпы санасын мынау ұлттық деңгейден, дербес мемлекет, тәуелсіз мемлекет деңгейінен әр азамат өзін түсінуге мүмкіндік берді. Тарих үшін 25 жыл қас қағым сәт, бірақ кез келген елдің даму қарқыны осы ширек ғасырмен өлшенеді. Әлемдік сарапшылар қазіргі Қазақстанның алшаң адымына тәнті. Олар шыңырау түбінен азғана уақытта шырқау биікке самғаған біздің елді өркениетті санайды. Үлбір үмітті күлеген жастар да президенттің қазіргі саясатын қос қолдап мақұлдайды. Олар сара жолды жалғастыруға қашанда әзір екендерін айтты. Өзіміз тұрған жерімізді өзіміздікі дей аламыз, өз тілімізде сөйлей аламыз, өзіміздің тарихымызды қазбалай аламыз, оқи аламыз, өз байлығымызды өзіміздің игілігімізге жарата аламыз. Осыған біз осы тәуелсіздікте қол жеткіздік және осымен ол құнды. Жастар үшін көп деген жағдай жасалып жатыр. Жастардың жан жақты дамуына, білім алуына жан жақты жағдай жасалып жатыр. Соның ішінде мысалы қарапайым алатын болсақ, әлемнің ешбір елінде жоқ бағдарлама, болашақ бағдарламасы арқылы әлемнің мен деген жоғарғы оқу орындарында біз өз білімімізді жетілдіруге мүмкіндік алып жатырмыз.